2024 жылы мен Германияның Дюссельдорф қаласында өткен Наурыз мерекесіне қатыстым. Мереке ұйымдастырушысы Назым ханым маған жәрмеңкеде өз тойбастарларымды танытуға мүмкіндік берді. Жолдасым екеуміз көлікке отырып Германияға тарттық. Мереке түрік мейрамханасында өтті. Халық өте көп болғанымен, соның өзі ерекше жылулық сыйлады. Көпшілігін алғаш рет көріп тұрсам да, әрқайсысынан өз туысымды көргендей болдым. Үлкендеріміздің құттықтауы мен тілектерін тыңдап, наурыз көже мен қымызды ішіп, тойып алдық. Саусақтарым дұрыс жүрмесе де, мен Құрманғазының «Аман бол шешем» күйін ойнап бердім. Біздің неміс жерлестеріміздің қазақша менен де жақсы тост айтқандары мені таңғалдырды. Ауылда бақша болсын, ақылға толы ой болсын, отбасында той болсын. Кейін әдеттегідей антракт болды, бәріміз билеп, ән айтып, асық ойнадық. Қысқасы, жерлестермен өткен бұл кездесу менің жүрегімде жылы естелік болып қалды. Барғаныма бір сәтте өкінбедім. Қазағым қайда жүрсе де аман болуларын әрқашан тілеп отырамын. Her